Таразда жол жыры жұрттың әдеттегі жанайқайына айналып барады. Қаладағы 1388 көшенің 580 жолдың ойдым-ойдым шыққан. Мәселен, қант зауыты маңында тұратын тұрғындар тәуелсіздік алғалы жолымыз бір жөнделмей қойды дейді. Жазда шаң, қыста лай басады. Қала берді алқап тұрғындары жарық пен көпірге де зәру. Аймақтағы әріптесім анығын ашып айтсын. Да, 30 жылдан бері осы көшені тексерсе бар емес, осы шығат беді. Әркімнің айтуынша бұл жерге асфальт жүргізілген дейді. Сағзалыққа көшіп келген кезде 25 жаста едік. Енді міне 62-ге келдік. Бұл асфальтты біз көреміз бе, енді көрмейміз бе? Қан зауыт аумағындағы қарашаның бар шағынын атырған шапшағын 6 көше. Егемендік алғалы бұл жолдар мүлдем асфальтталмады деп отыр. Тіпті қаланың құрамына кірсек те ойдым-ойдым жолымыз шалғайда жатқан ауылдардың жолдарынан да жаман. Жұрт жергілікті әкімдік есігін әбден тоздырыпты. Шағым жиілеген соң 2 ай бұрын әкімнің өзі келіп кеткен. Күзде көше тақтайдай тегіс болады деп уәде арқалап кетті дейді. Кейін жол жырын сөзбен шешкен шенеуніктің өзі үштігілі жоқ болыпты. Бұл мәселеден шаршағанымыз соншалықты алдағы президент сайлауына бармаймыз. Қашанға төзуге болады? Біз қажыдық. Көмектесіңіздер, жасаңыздар. Өркениеттен жордаймыз. Наразының өпірді алаңдатқан кезекті мәселе көше жарығы. Қасқарайғанда алқапта түнекке айналады. Сондықтан мектептен баланың қайтуы қиын. Ал қызығы бұл маңаймен нөмірі 14-ші мектеп арасын мына шағын көпір жалғап тұр. Оның өзін тұрғындар өздері құрыпты. 5-6 көрші өзіміз 2000 теңгеден шығарып, мына столбыны сатып әкеп, балаларымыз үшін құрған. Жолға жауапты әкімдік бөлімі биыл жыл соңына дейін 27 көшені жөндеу жоспарда деді. Алайда біз айтқан алқап жолдары тізімге енбепті. Біз оны тізімде жоқ деп қалдырып кетпейміз. 5 жылдық жоспар жасап отырмыз. Осы 5 жылдық жоспардың ішіне енгіземіз. Қазір 5 жылдың ішінде асфальтталады. Тізім тізілгенде әуелі жолы мүлдем жоқ көшелер негізге алынды дейді әкімдік. Ал алқаптағы көше жарығын жоспарға енгіздік деп сендірді. Демек, ол күнге дейін осы маңдағы 300 үйдің күтуден басқа амалы жоқ. Нұрлан Асқар, Жанбот Андабаев, Атамекен Бизнес, Тараздан.